Енді көкпар ойыны серкенің орнына жасанды муляжбен ойналады. Ол туралы ұлттық спорт қауымдастығының алқа мәжілісінде айтылды. Бұған дейін бүкіл әлемдік көкпар қауымдастығына мүше 10 елдің өкілдері ортақ ережені қабылдап, халықаралық жарыстарға жасанды серке муляжын қолдануды бекіткен болатын. Бұл өзгеріс енді ел ішілік ойындарға да енбек. Әлемдік қауымдастықтың талабы бұл. Сондықтан кейбір нәрселерді жұмсартуға біз мәжбүр боламыз. Бұрыннан осы нәрсе қадам басқанбыз, жаңағы серкені муляж ауыстыру. Әсіресе мына ресми нелерде, ресми жарыстарда ол сол талапқа өтуді қазір жөн көріп жатырмыз. Алқа отырысында ұлттық спорт түрлеріне енген басқа да өзгерістер айтылды. Теңге ілу ойыны тартысты өту үшін теңгелер тізбегі 5-тен 7-ге дейін көбейтілмек. Ал тұқыма азайып кеткен Қостанай жылқысына жеке бәйге өткізу ұсынысы алқа мәжілісінде қолдау тапты. Жиында ұлттық спорт түрлерінің дамуына үлес қосып жүрген азаматтар марапатталды.